Кеш жарық жетісу арнасында қорытынды жаңалықтар студияда Жадыра Медетбек. Ардагерге құрмет, елге құрмет. Бүгін Алматы облысының әкімі Амандық Баталов тұңғыш президент күні қарсаңында қарасайлық ардагердің үйінде болды. Майдангер Федор Федотовты елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың атынан құттықтап, сый құрметін көрсетті. Вот от имени президента Федор Маркян. Вот вам цветы. Вот вам от президента Нурсултана Назарбаева подарок. Вот, смотрите, за то, что вы участник парада в честь Великой Победы. Вот, будьте живы, здоровы. Вот герой настоящий. Қарт майдангер Федор Федотов Қарасай аудандағы көзі тірі 28 ардагердің бірі. Мәскеудің қызыл алаңында өткен 4 бірдей жеңіс шеруінің куәгері. Жасы 94-ке келген қария биылда 70 жылдық мерекенің тарихи сәтін өз көзімен көріп қайтты. Қуаныш үстіне қуаныш еселеніп, міне тұңғыш президент күні қарсаңында елбасы құрметіне және сыйлық сертификатына ие болып отыр. Большое спасибо. Президентімізге үлкен рахмет. Біз сияқты ардагерлерді үнемі назарында ұстап, мереке қарсаңында құттықтап жатыр. Бізге бұдан артық қандай құрмет бар дейсің? Дені сау болсын. Аман есен елді алға бастап жүре берсін. Ешқашан соғыс болмасын. Ұрпақтарымыз тек бейбітшілікте өмір сүрсін. Барлықтарыңызға жақсылық тілеймін. Федор Федотов соғысқа 18 жасында аттанған. Ол алғашында 78-ші дивизия құрамында Калинин майданына барды. Одан кейін Украина мен Беларусь жерінде жаумен арпалысты. Ал жеңісті Мәскеуде қарсы алды. Соғыстан кейін біраз жыл сауда саласында жұмыс істеп, Қаскелең қаласында аудандық тұтыну одағында тұрмыстық комбинатта басшылық қызметтерді атқарды. Қарт жауынгер Қызыл Жұлдыз орденімен, бірқатар соғыс және еңбек медальдарымен марапатталған. Қазір 5 баласынан немере, шөбере, немене сүйіп отыр. Ағамыз 94 жаста, келесі жылы 95-ке толады. Осындай үлкен мерекенің алдында елбасы қаншама жұмысы тығыз болса да өзінің мына сый құрметін, жылы сөзін біз әкімдер арқылы жеткізіп отыр. Барып құттықтаңдар дегенге бұл кісі қуанып, мыңда бір рахмет деп айтып отыр. Облыс бойынша 300-ден астам осындай соғыс ардагері қалыпты. Саны күннен күнге азайып отыр. Сол үшін жағдай жасауымыз керек, құрметтеуіміз керек. Біздің елбасымыздың, біздің салт-дәстүрімізге берік екен. Бүгінгі мына осы кездесу де соны әшқашан да ұмытпайтын, өз бойында сақтайтынының белгісі деп айтуға болар еді. Президент күнімен сонау Талдықорғаннан біздің мына ардагерімізді құттықтайын деп Амандыққа басылып өзі келіп тұрғаны бұл адамгершілік қасиеттің үлгісі деп айтқан болар едім. Құттықтауға қуанып көңілі марқайып қалған қарт майдангер облыс әкімімен емен жарқын әңгімелесіп жұмысына табыс тіледі. Өңірде атқарып жатқан істерінен де құлағдар екенін айтты. Өйткені ол әлі күнге дейін аудандағы қоғамдық шараларға белсенді қатысып келеді. Осында елге сыйлы қарияға облыс басшысы да деніне саулық, отбасына амандық тілеп қайтты. Думан Алтынбекұлы, Жасұлан Шыңгенже, Жетісу телеарнасы, Қарасай ауданынан. Тұңғыш президент күні қарсаңында Қарасай ауданына қарасты Жамбыл ауылдық округінде үлкен қуаныш. Жаңа әкімдік ғимараты қолданысқа берілді. Ашылу салтанатына облыс әкімі Амандық Баталов қатысты. Жамбыл ауылдық округі Қарасай ауданындағы жаңадан құрылған елді мекен, сондықтан әкімдік ғимараты болмаған. Енді міне 11 мың халқы бар ауылдық аймақ үшін бюджеттен 53 миллион теңге бөлініп жаңа нысан салынды. Мердігерлер 4 ай ішінде құрылыс жұмыстарын мерзімінен бұрын бітіріп, тұңғыш президент күні қарсаңында қолданысқа берді. Елбасына мұнда бір рахмет. Біз осындай ғимараттарды салып ашып отырмыз. Биліктің орны осындай болу керек. Бұндай мекеменің үстінде ең бірінші біздің көк байрағымыз, туымыз желбіреп тұру керек. Келген адам мынандай зданияға кіргенде сыйлап кіреді. Құтты болсын, әрқашан осындай жақсылықтар бола берсін, еліміз тыныш болсын, елбасы аман есен болсын. Жаңа әкімдік ғимараты заманауи үлгіде салынған. Келетін халық үшін де, халыққа қызмет көрсететін мамандар үшін де толық жағдай жасалған. Әрбір қызметкердің жеке бөлмелері бар. 15 штаттық бірлік беріліп отыр. Ауыл жұрты жаңа округті басқаруда жас әкім Ақшолпан Қайратқызы бастаған жастарға сенім артыпты. Жамбыл ауылдық округі
алғашында осы Умтыл ауылдық округіне қараған, бұған дейін әкімшілік осы оқу комбинатының ғимаратында отырған. Елбасымыздың сара саясатының арқасында бүгінгі таңда осындай ауылдық округ әкімшілігі ашылып отыр. Мың алғысымызды білдіреміз. Ең бастысы бұл халық үшін. Мереке қарсаңында осындай жаңа әкімдік ғимаратының ашылғанына ауыл халқы дән риза. Елді мекеніміз көркейіп, бастаған ісіміз оңынан болсын деп тарқасты. Думан Алтынбекұлы, Жасұлан Шынгенже, Жетісу телеарнасы, Қарасай ауданынан. Алматы облысының белсенді жастары жыл сайын тұңғыш президент күнін асыға күтеді. Себебі тап осы күні Жетісу жеріндегі жас көшбасшылар анықталады. Көшбасшы 2015 сыйлығының биылғы ерекшелігі неде? Жастар қандай номинациялар бойынша марапатталды? Тілшімізден білейік. Жастар спорт сарайының іші бүгін жастарға толды. Барлығының жүзі балбұл жанған, көңілдері көтеріңкі. Алматы облысы әкімінің көшбасшы 2015 сыйлығын кім иеленер екен деген сауал әр қайсысының көкейінде тұр. Марапаттау басталмас бұрын облыс басшысы Амандық Баталов сөз сөйледі. Алматы облысында жастарға қатысты қолға алынған жобалармен таныстырды. Мәселен, облыста жастарды баспанамен қамтамасыз етуісі жолға қойылған. Қолжетімді баспана 2020 бағдарламасы аясында биылғы берілген 195 пәтердің 188-ін жас отбасылар иеленген. Сонымен қатар оқушылар сарайы, жастарға қызмет көрсету орталығының құрылысы басталды. Бұл нысандар 2016 жылы пайдалануға беріледі. Облыста жастар саясатын қаржыландыру көлемі жыл санап артып келеді. Бұл мақсатқа биылғы жылы 462 миллион теңгеден артық қаржы бөлінді. Бұл өткен жылмен салыстырғанда екі есе көп. Жоғары және арнаулы орта оқу орындарында облыс әкімінің арнайы грантымен 358 студент оқиды. Студенттер мен мектеп оқушыларының қоғамдық көлікте тегін жүруі ұйымдастырылған. Дипломмен ауылға бағдарламасы аясында көптеген жас мамандар ауылда қызмет етсе, жастар тәжірибесі оларға тұрақты жұмыс орындарын табуға жағдай жасады. Облыстағы ілкімді істермен таныстырған соң Амандық Баталов өз саласында оза шапқан білімді, белсенді қыз-жігіттерді құттықтады. Жастар сыйлығының жеңімпаздарына естелік дипломмен 200 мың теңгеден тапсырды. Жеңімпаздар жас ғалым, жас мемлекеттік қызметкер, жас батыр, үздік ерікті сынды 17 аталым бойынша марапатталды. Топ жарғандар ішінде біздің арнаның да өкілі бар. Мөлдір Сапарова үздік жас журналист номинациясын жеңіп алды. Алматы облысының көшбасшы жастар сыйлығының байқауына биыл міне екінші рет қатысып отырмын. Биыл міне жүлделі орынға ие болдым. Көптен көп рахмет сіздің титтей де болса еңбегімізді елеп ескеріп жатқандарына алғысымды айтқым келеді. Мен ойлаймын, осындай бізге сенім артып отырғаннан кейін біз сол жауапкершілік біздің мойнымызда тұр. Біз сол сенімді ақтау керекпіз. Болашақ білімді, иманды жастардың қолында десек, біз жастар аса мәртебелі елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың ішкі және сыртқы саясатын, мәңгілік ел идеясын барынша қолдай отырып, өзіміздің адал еңбегімізбен ақтаймыз деген ниеттемін. Жалпы бүгінгі көшбасшы 2015 жастар сыйлығын алғаныма қуаныштымын. Жас келсе іске. Жастар ел өміріндегі барлық игі бастамалардың басы қасында жүруі тиіс. Елбасының осындай ұлағатты сөздерін үлкен экран арқылы тыңдаған жетісулық жастар үшін бұл күн мәнді де мағыналы өтті. Салтанатты кеш соңы концертпен аяқталды. Әнші Сергей Ибрагимов пен Раша Мұқанов жастар сарайында жастар үшін өнер көрсетті. Айман Асыл, Абзал Нүсіпов, Жетісу телеарнасы. Заңды белден басқандар жазадан құтылып кете алмайды. Алматы облысында 4 бірдей ауылдық округ әкімін қызметінен босатып, ал біреуінің лауазымы төмендетілуі мүмкін. Қазақстан Республикасының мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің Алматы облысындағы тәртіптік кеңес мүшелері жергілікті атқарушы билікке осындай ұсыныс жасап отыр. Ауыл әкімдері жер қатынастары туралы заңды өрескел бұзып, елді мекендерде жер учаскелерін беруде бас жоспар
başlık kalmağan. Sonumen qatar sәулет құрылыс саласы бойынша да кемшіліктер жетерлік. Тұрғындардан келіп түскен өтініштерді тіркеу, анықтама беру мәселесінде де олқылықтар болған. Барлық адам заң алдында бірдей, заңға барлығы бағынуы тиіс және заң алдында жауап береді. Мемлекеттік қызметте жауапкершілік тіптен зор, сондықтан қызметкерлер заңды құқық тұрғыдан сауатты болғаны жөн дейді тәртіптік кеңес мүшелері. Бізге түсіп жатқан арыздар тек қана жер мәселелерімен. Сол архитектура, земельные отношения дейміз, солар екі мемлекеттік органның көптеген сондай өздерінің бұзып жатқандарын, өздерінің заңдарын, өздері бұзып жатқандарын, солай мәселелер көп болды бүгін. Енді 5 адамды біз жұмыстан босатылсын деп бердік. Алматы облысында таблиги жамағат діни экстремистік үйім мүшесі кәмелеттік жасқа толмаған қызға қастандық жасамақ болған. Бойжеткенді көлік астына лақтырып, өзі оқиға орнынан ізін суытқан жігітті зардап шеккен тараптың туыстары ұстап полицияға келген. Алайда ол кінәсін мойындамай отыр. Қазір бұл оқиғаға қатысты қылмыстық іс қозғалды. Тура есіктің алдына келген кезде артынан келетте біреу құшақтапшы. Машинаның астына лақтырады. Машина от алуы даяр тұр дейді ар жағында. Бұл сол кезде бұл қыз атып тұрады. Атып тұрған кезде бұл қашады. Машина бұны қағамаға қашқан ғой, машина да қашқан, бұл бала да қашқан. Қызыма қасақана қастандық жасалды деп шағынданған Марфуа Бекмұхамбетова Текел қаласының тұрғыны. Өзінің де кәмелеттік жасқа толмаған қызының да бет жүзін көрсетпеуді өтінді. Марфуа алғашында белгісіз азаматтың бұл ісін алып қашуға жасалған әрекет деп топшылаған. Және бірден полицияға арызданбай, күдікті күйеу жігітті өздері анықтамақ болады. Бұл баланы аңдыдық. Алдын күні бұл шыққан жоқ, кеше бұл қайта шығады да, жолдан бұның артынан қайтер еді. Біз жақындаған жоқ біз, шынын айту керек, жақындаған жоқ біз әуелі. Осын ұстайық деген біз ниетпенен шықтық. Кеше машина да жақындадық, содан бұл тура музыкальныйдың алдына барғанда бұл қайта қуат бұны. Біз көріп тұрмыз ғой біз. Бұл ұстап алдық біз бұл баланы. Күдікті жігіт осы 92-ші жылы туған. Аты жөні Райымжан Илиан. Әйелі 3 баласы бар. Илиан тағылған айыптардың ешқайсысымен келіспейді. Бұл қызды бірінші рет көргенін айтып ақталды. Сұхбат беруден де бас тартты. Илиан аққа құдай жақ, маған жала жабылды дегенді айтады. Ал қыздың туыстары оның мұнысына сенбейді. Сотатпайынша тынбаймыз деп отыр. Дін қызметкерлері де жатағымның жетегінде кеткен жігітке араша түсуге құлықсыз. Әрине қазір таңда өзіндік бір бағыт ұстап жүргендер, біздің Абу Ханифа емес, біздің дәстүрімізді құптамайтын, өзіндік бір басқа бір мемлекеттің дінін нетем, мен соң бағытта жүрем дейтін болатын болса, әрине одан бізде басқалар да қыз балалар да сақ болғаны өте. Текелі қаласының тұрғыны Райымжан Илиан қазіргі уақыттағы Қазақстан Республикасындағы тыйым салынған экстремистік ұйым мүшесі екені анықталды. Анықталу барысында Алматы облысының дін істері басқармасының қызметкерлері Текелі қаласындағы тұратын жаңағы Илиянның әке-шешесі мен түсініктеме жұмыстары жүргізілді. Назарда жүрген Илиян осылайша істі болды. Текелі жұртын дүрліктірген кикілжіңге соңғы нүктені сот қоймақ. Көрсетілген дерек бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдарын жүргізумен Текелі қаласының ішкі істер бөлімінің қызметкерлері айналысуда. Ұсталған азамат Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 293-ші бабымен көзделген, яғни бұзақылық дерегі бойынша күдіктелуде. Сотқа дейінгі тергеу амалдары аяқталғаннан кейін тиісті процессуалды шешім қабылданатын болады. Таблиғи жамағат ұйымына Қазақстанда тыйым салынған. Дегенмен олар айылын жияр емес. Жыл басынан бері Алматы облысында бұл ағымның 5 мүшесі сотталды. Дәл қазір тағы 3 қылмыстық іс тергеліп жатыр. Асыл Махметов, Айбек Ақшолақов, Мәди Байбосынов, Жетісу телеарнасы. Талдықорғанда қоңыр күзде басталған сенбілік қара жерге қар түскен қарашаның соңына дейін жалғасып жатыр. Бүгінде қала тұрғындары мен тұрғын үй коммуналдық шаруашылығының қызметкерлері көшедегі күл қоқысты жинады. Өтенай, Еркін, Көктал ауылдық округтері тазартылды. Жастар саябағына жас көшеттер отырғызылды. WhatsApp әлеуметтік желісі арқылы жедел әрекет ету тобына келген хабарламалар тексерілді.
Тазалық сақшылары таң сәріден іске кірісті. Әуелі учаскелер бөлініп, атқарылған жұмыс ауқымы белгілен. Жалпы сенбілікке 100-ден астам техника жұмылдырылған. Өтенай ауылы маңында қоқысты белгісіздер төккен. Округ әкімі заң бұзушы адамды табатынын айтты. Ал күл қоқысты тұрғындар арнайы техникамен тазалады. Жастар саябағына жас көшеттер отырғызылды. Ағаштардың ұзындығы 4 метрге жуық. 25 қырым қарағай мен 30 тяншан шыршасы тігілді. Сонымен қатар Еркін және Көктал ауылының тұрғындары да тазалық жасады. Мектеп пен балабақша жанын жинады. Сенбілікке еңбекқор жастардан еңкейген қарияға дейін атсалысты. Үлкендерге, ауылдарға, осы өзіміздің ақсақалдарға көбіне айтып, осындай әр отбасы өз ауласын, өзінің көшесін таза ұстаса, ол енді біздің мына қаланың өзі менің қалам таза қала деген, соған ат қоссақ деген ойымыз ғой осы. Келешекте балаларға артымыздағы оқушылар, мектептегі оқушыларға, соларға бірге аманат ауылды көркейту, таза ұстау. Жаңғыз бүгін емес, әмсе өстіп таза жүргеніміз керек. Бір апта бұрын Талдықорған қаласы әкімдігі жанынан жедел әрекет ету тобы құрылған. Шаһар әкімі Бағдат Қарасаевтың тапсырмасымен WhatsApp әлеуметтік желісінде арнайы форум іске қосылған. Осы уақыт аралығында сол жерге 150 хат жолданыпты. Басым бөлігі жол, көше жарықтары және үй маңындағы қоқыс мәселелері бойынша шағымданған. Бүгін таңда өз шешімін тапты. Әрине, ЖКХ мәселесі бойынша, тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бойынша жол төселу мәселелері ол енді бір күндік жұмыс емес, бірақ олар да болашақта қаралатын болады. Қайрат Әбдірахман қала белсенділерінің бірі. Ол ел аузында жаңа құрылыс аталып кеткен шағын ауданда тұрады. WhatsApp арқылы қала әкіміне өтініш жазған адамның бірі осы Қайрат. Яғни үйінің жанындағы қоқыстың шашылып жатқандығына алаңдайды. Бір күн өткеннен кейін көркейту мекемесінің қызметкерлері барлығын тап-тянақта етіп жинапты. Ал 3-4 күн өткен соң бұрынғы қоқыс шашылған қалпына келген. 20 жыл бойы бұл көрініс әлі өзгермей келеді. Әкімдік пен тұрғын үй коммуналдық шаруашылығының қызметкерлері келіп жинап кетеді. Бейне камера орнату керек деп ойлаймын. Қайраттың айтуынша, қоқысты пәтер тұрғындары тастайды. Жәшіктерге салғанның өзінде ол төгілмейді. Негізгі себеп жауапты адам жоқ. Пәтер иелерінің корпоративі құрылмаған. Ал әкімшілік бұл мәселені тұрғындардың өздері реттеу керектігін айтады. Аталған аймақта пәтер иелері кооперативін құру үшін тұрғындар өздері жиналыс ашу керек. Ол жиналыста біз міндетті түрде қатысып, арнайы хаттама толтырып, сол хаттама негізінде ары қарай заңды тетіктермен өзі тіркелетін болады. Біз ол туралы жұмысты ары қарай жалғастыратын боламыз. Қала тазалығы әкімнің ғана емес, әркімнің міндеті. Өз жерімізді, айналамызды жинап жүру бәрімізге керек. Бүгінгі сенбілікке шыққан тұрғындар осындай бастама көтерді. Ескерте кетейік, шаһар тұрғындары кез келген өтініш тілектерін WhatsApp арқылы 8776-215-05-55 нөміріне жолдай алады. Айгерім Серкқанқызы, Абзал Нүсіпов, Жетісу телеарнасы. Жастар спорт сарайында волейболдан ерлер мен әйелдер арасында Талдықорған қаласы әкімінің кубогы үшін аймақтық жарыс басталды. Оған Алматы облысы орталығындағы түрлі сала мамандарынан құралған әуесқой волейбол командалары қатысып жатыр. Олардың ішінде медицина, құқық қорғау органдарының қызметкерлері мен кәсіпкерлер және мұғалім студенттер де бар. Сонымен қатар Текелі қаласы мен Ақсу, Көксу, Ескелді аудандарының волейбол ұжымдары да бақтарын сынауға арнайы келіпті. Бұл турнир облыс орталығында осымен 5-ші рет ұйымдастырылды. Волейболшылар бәсекесінде ерлер мен әйелдер және ардагерлер командасы шеберлік байқасады. Қатысушылар әр сала мамандары болғандықтан ойындардың барлығы сенбі және жексенбі күндеріне белгіленген. Ұйымдастырушылардың айтуына қарағанда жылдан жылға командалардың ойын деңгейі артып, қатысушылар саны да көбейген. Әйелдер командасы 11, қалғаны ерлер командасы. Ерлер командасын өзін командаларын дәрежесіне байланысты жоғарғы лига, бірінші лига А тобы, бірінші лига Б тобы және ардагерлер командасы деп осылай бөліп деңгейіне қарай жарысты өткізіп отырмыз. Жоғарғы лигада мықты командалар ол ұлттық қауіпсіздік командасы, ішкі істер бөлім командасы және Талдықорған жолдар командасы. Жылда осы үш команда
бірмен бірі біріншілікті алма кезек ауыстырып отырады. Бүгінге осы. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Аман сау болыңыздар.